Сөреде бір баға, кассада басқа баға шықса, сіз сөредегі баға бойынша төлеуге құқылысыз. Бұл заңда нақты көрсетілген құқық. Сөреде сынған тауар үшін тұтынушы жауапты емес. Егер тауар қорғанышсыз қойылса немесе бала қолы жететін жерде тұрса, ол дүкеннің жауапкершілігі. Тауар ұнамай қалса, қолданбаған күйінде 14 күн ішінде қайтаруға не айырбастауға болады. Еш себеп түсіндірудің қажеті жоқ. Кез келген тауардың жапсырмасы мен сипаттамасы қазақ тілінде міндетті түрде жазылуы керек. Басқа тілдер қосымша ретінде ғана беріледі. Сатушы тауар туралы толық ақпарат беруге міндетті. Бағасы, жарамдылық мерзімі, құрамы, кепілдігі. Жасырылған ақпарат – заң бұзушылық. Сатып алған затыңызда ақау байқалса, оны қайтаруға немесе дәл сондай жаңа тауарға ауыстыруға толық құқылысыз. Әр сатып алудан кейін чек сұрауды ұмытпаңыз. Чек болмаса, құқықтарыңызды қорғау күрделене түседі. Мерзімі өтіп кеткен немесе бүлінген тауар көрсеңіз, сатып алмаңыз. Бұл өнімді сөреге қойғаны үшін дүкен жауап береді. Қызмет сапасыз көрсетілсе, оны қайта тегін жасатуға, шығынды қайтаруға немесе ақшаны кері талап етуге құқылысыз. Егерде құқығыңыз бұзылса, тікелей 102 нөміріне хабарласуға кеңес береміз. Құқығыңызды біліңіз, қысымға жол бермеңіз.